кілемге шақырылуда. Қызыл белбеуде Ғалымов Айдос. Бұған дейін айтып өткеніміздей әлем чемпионын бағындырған балуан. Ну да, Айдос Ғалымов сегодня смотрелся очень здорово. Первый поединок против американца у него был. Франко Жонг, он победил, если я не ошибаюсь, что-то в районе 20 или 30 секунд. Ну а затем были победы над молдовцем Вячеславом Пламадеала и представителем Румынии Георгия Александру Танасе. Ну и затем полуфинальная схватка, наверное, самая тяжелая, против Матеуша Гарбаша из Польши. И всего в шаге от золота турнира находится Айдос Ғалымов. Ну и вот Ельгуджа Барбакадзе, победитель группы «Б». Очень упорной схватки как раз за выход в финал сумел он выиграть у кыргызстанца Ермека Сариева. Что ж, решающие 5 минут для... Ал сәттілік, қазақстандықтар, тағы да бір өздеріңіздің, ұландарыңыздың сәтті өнер көрсетуіне тілекші болыңыздар. Қарсылас өте тегеурінді, мықты физикалық тұрғыдан әдісті өте тез жасайтын. Ай, жарайсың. Бұл жерде жамбасы пайы берілер мекен? Бүгі пайы. Да, похоже, только бүк упай получит Айдос. Но и тем не менее, это уже какое-никакое преимущество. Действительно, видимо, от Ельгуджи Барбакадзе очень активные действия. Такой прыткий, быстрый, ловкий. А с ним нужно держать ухо востро, ни в коем случае не пропускать атаки. Ельгуджи Барбакадзе гада. Берге бармау керек сияқты Айдосқа. Жағамен күресу керек алыстан жүріп. Жақын күреспеу керек бұл балуанмен. Бір жағасын, бір қолын байлап. Өте сауатты палуандардың қатарында біздің ғалым Айдос. Ну а здесь не прошел прием с его стороны. И поединок будет продолжен. Да, ищет сейчас слабые места в обороне у соперника Айдос Ғалымов. Ой-ой-ой, вот здесь бы додавить. Шарайсын. И что, жартлай женіс? Шарайсын, жартлай женіске опыңай жетті бұл жерде. Грузин балуанның міне бір қолын осылай байлап, алыстан күресіп, тоспада жүрсе, бәрде... Да, Ельгуджа сам ошибся еще в атаке. И ай, вот вторая попытка. Ай, и похоже, это чистая победа. Жанеде. Да, поздравляем. Поздравляем Айдоса Ғалымова. Второе золото сегодняшнего соревновательного дня для нашей страны. Действительно, солидный подарок в честь Дня независимости. И мы видим, как трибуны неистово поддерживают нашего палуана. Жарайсың, Айдос, құттықтаймыз сені. Қазақ елінің бағанағы айтылған пікірлердің барлығын су сепкендей бастың. Енді міне бұдан артық қанда жартылай жеңіс керек, айтыңыздар. Керемет. Иқтан, бір иқтан асыра лақтыру. Бұл жерде дзеден жасалды деген Грузия жаттықтырушысының наразылығы болса керек. Бірақ менің ойымша бағанағы дидар есіңізде болса, мен сізге айтқан болатынын, егер де әдіс
балуанды иықта салып жерден жылып алғаннан кейін ол жарыстың әдістің басталып кеткен шағы, ол кезде дизенің тию тимеуіне байланысты емес, қалай болғанда да грузиялық балуан сол жерге келіп түсетін. Орнынан балуанды жылып алған кезінде ең бастысы ғалым Айдостың екі тізесі жерге тиіп тұрған жоқ, ол ең соңғы әдістің, да, в последней части приема он позволил себе положить ногу на ковер. Бұл әдістің динамикасына қарайтын болсақ, соңғы түсетін уақытында ол тізесі тигенге тұрған ештеңе жоқ.